Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда 200-ден астам адамның ішкі ағзасы мүшелерін ауыстыру қажет. Кеншілер қаласында да осындай ота жасау әдісі сәтті аяқталды. Презумпция согласия. То есть это если человек при жизни отказ не написал, то есть он как бы уже согласен на то, что не дай бог в случае какой-то ситуации, да, что можно будет использовать, так скажем, его органы на благо спасения других. Әлімхан Ермеков атындағы республикалық тұңғыш олимпиада мәресіне жетті. Білім бәсекесінен озық шыққандар кімдер? Облыс әкімінің бірінші орынбасары жұмыс сапарымен Жаңарқа ауданында болды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Өңіріміздегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Қарағандыда 200-ден астам адамның ішкі ағза мүшелерін ауыстыру қажет. Емделушілердің арасында бүйрегі зақымданғандар да көптеп кездеседі. Жүрегі мен бүйрегін ауыстырғысы келетіндер де аз емес. Ең қорқыныштысы, мұндай жандардың жасы жыл өткен сайын жасара түскен. Елімізде 2002 жылдан бері өлген адамның дене мүшелерін ауыстыруға рұқсат берілді. Қарағандыда Қуат Мақсұтовқа жасалған ота сәтті аяқталды. Операция была сделана по квоте, бесплатно. Ота квота бойынша тегін жасалды. Оған қоса отадан кейін емделуге дәріге де мемлекет тарапынан қаржы төленеді. Қуат Қазақстанда жүрегін айырбастағандардың арасында 11-ші адам. Мұндай ота жасалғандар елімізде 40-қа тарта болады. Бүгінде Қуат Мақсұтовтың жасы 45-те. Ол қазір иммунитет көтеретін препараттар қолдануда. Бұл азамат шағын бизнеспен айналысып, тұрғындарға пластикалық есік терезе салып беретін. Бүгінде ауыр жұмыс атқармайды. Дегенмен шеберхананың жеңіл-желпі жұмыстарына қол ұшын береді. Енді өзі де емделушілерге дене мүшелерін беріп кетуге келісімін бермек. Оны туысқандар да қолдайды. Общаюсь со многими. Мен кезекте тұрғандармен сөйлесіп тұрамын, және оларға да жақсы мүмкіндік болуын тілеймін. Діни адамдар да бұндай отаны қолдануға рұқсат береді. Елімізде өлген адамның дене мүшелерін пайдалану 2012 жылдан бастап жүзеге аса бастады. Бұған дейін Қарағандыда мұндай ота жасалмаған. Негізінен трансплантация жасауға сол адамның жақындары ғана келіседі. Кейде бір адамның ағза мүшелері 5 адамның өмірін сақтап қалуға ықпал жасайды. Ал қарағандылықтарға донорлар өзге қалалардан табылып жатыр. Поэтому, конечно, среди них и детки. Әзірге өзге облыстардан донорлар табылып жатыр, ал Қарағандыда донорлар шыққан жоқ. Әрине, дене мүшесін біреуге беру оңай емес, бірақ басқаларға көмек беру үшін тиісті шараларды қолдануға тиіспіз. Егер де адамдар тірі кезінде жазба жазып қалдырып, донорлыққа қарсылық танытпаса, ол адамдардың дене мүшелері басқаларға салуға рұқсат беріледі. Әрине, оның бәрі дәрігерлердің шешімімен ғана атқарылады. Қаламызда Әлімхан Ермековтің 125 жылдығына арналған ел тарихындағы алғашқы математикалық олимпиада мәресіне жетті. Республикалық деңгейде ұйымдастырылған білім жарысына еліміздің әр аймағынан келген 115 үміткер қатысты. Бас жүлде иегері 250 мың теңге сыйақы иеленді. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер жайында марапаттау рәсіміне қатысып қайтқан тілшіміз баяндасын. Ғылымдардың патшасы математика десек, аталмыш пән бойынша елімізде алғаш рет мектеп оқушылары арасында олимпиада ұйымдастырылды. Білім додасы Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығымен Қазақтың тұңғыш математик профессоры Әлімхан Ермековтің 125 жылдық мерейтойына орайласып отыр. Екі кезеңнен тұратын математиктердің жарысы қарашаның 1 мен 3 аралығында Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті қабырғасында өткізілген болатын. Олимпиадаға 8-9 сынып оқушылары қатысты. Жарыс қорытындысын хабарлау мақсатында ұйымдастырылған жиынға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков келіп қайтты. Ата-бабамыз аңсап жеткен қастерлі құндылығымыз ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы. Сонымен қатар өрнекті мемлекет және қоғам қайраткері алашорда қозғалысы жетекшілерінің бірі профессор ғалым белгілі ағартушы қазақ тіліндегі алғашқы жоғарғы математика курсы оқулығын авторы Әлімхан Ермековтің туғанына 125 жыл толып отыр. Жас математиктер күрделі есептердің шешімін тауып тапқырлықтарын көрсетті. Олимпиаданың жалпы жүлде қоры 1 миллион теңгеден астам. Ақшалай сыйлық 12 жүлделі орын мен Қарағанды облысының ғалымдарының есімімен аталған 25 номинация бойынша табысталды. Бас жүлде 250 мың теңгені құрайды. Оны 13 жасар астаналық Данат Дүйсебеков қанжығасына байлады.
Шындығын айтсам, бұл олимпиаданың болатынын кеш естідім. Сондықтан дайындыққа уақыт аз болды. Қатысам деп келіп едім, жеңіске жеттім. Маған олимпиада ұнады. Өте қызықты тапсырмалар мен мықты қарсыластар болды. Ұтып алған ақшамды ата-анама беремін. Мүмкін маған ноутбук алып берер. Алдағы уақытта Әлімхан Ермеков олимпиадасы еліміздегі Жәутіков пен Сатпаев олимпиадасымен қатар тұрып, жыл сайын жарасымды жалғасын табатын болмақ, ұйымдастырушылар тарапы білім додасын дәстүрлі түрде өткізуге уәде берді. Аяжан Ералы қызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімінің бірінші орынбасары жұмыс сапармен Жаңарқа ауданында болып қайтты. Асылбек Дүйсебаев жақында ғана құрылыс аяқталған нысандарды аралап көріп, жергілікті басшылармен кеңес өткізді. Жиында аймақтың әлеуметтік-экономикалық даму қорытындылары талқыға салынды. Толығырақ тілші репортажында. Жаңарқа ауданына жұмыс сапары барысында Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев жақында ғана қолданысқа берілген нысандарды аралады. Алдымен Ералиев ауылдық округіндегі дәрігерлік амбулатория мен Жұмажанов ауылындағы мектепті аралап көрді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары бұл ғимараттардың құрылысы басталғаннан бері өз қадағалауына алғандығын атап кеткен жөн. Асылбек Дүйсебаев мердігер мекеме иелеріне құрылысты сапалы жүргізіп, белгіленген мерзімнен кешіктірмей аяқтауды тапсырған болатын. Жұмажанов ауылындағы мектептің құрылысы барысында жетіспеушілігі мәселесі де туындаған болатын. Облыс басшылығының араласуымен бұл да тиімді шешімін тапты. Мектеп ағымдағы жылдың 42 айында қолданысқа берілді. Білім ордасы 150 орынға арналған және барлық заманауи құрылғылармен жабдықталған. Мұнда 3 мультимедия сыныбы, спорт залы, акт залы, асхана мен медициналық пункт жұмыс жасайды. Сонымен қатар Асылбек Дүйсебаев Атасу кентіндегі балалар мен жасөспірімдер кітапханасын жөндеу жұмыстарымен танысты. 37 проектов, из них 14 проектов по ЖКХ, 7 проектов по культуре спорта, досуга отдыха, 13 проектов по образованию, 2 проекта по ремонту дорог и по здравоохранению 2 проекта. В принципе, у нас никаких вопросов, проблем нет. Барлығы адамдар қамтылған, от центра занятости безработные, вот 82 человека направлены через центр занятости. Они все работали, получали заработную плату. Жұмыс сапарын соңында Қарағанды облысы әкімінің бірінші орынбасары жергілікті шенеуніктердің қатысуымен кеңес өткізді. Жиын барысында Жаңарқа ауданының 9 айдағы әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіші мен 2017 жылға жоспарланған бюджет жобасы қарастырылды. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қаламыздағы көңіл көтеру орындарының бірінде пышақ, шанышқы мен пневматикалық қару қолдану арқылы жаппай төбелес орын алды. Жаға жыртысқа 15-ке жуық еркек пен әйел қатысқан. Орын алған жанжалдасудың бейне жазбасы әлеуметтік желілерде пайда болды. Жазба авторы төбелесті тәртіп сақтау органдарының қызметкеріміз деп өздерін таныстырған мас азаматтар тобы бастағандығын айтады. Төбелес шілде айының соңында орын алған екен. Дегенмен бейне жазба ғаламтор беттерінде енді ғана жарияланып, мыңдаған қаралым жинады. Жазба авторы жанжалда ішімдікке мас болған бірнеше азаматтың шығарғандығын айтады. Олар тұрмыстағы әйелдерге тиісіп, нәтижесінде іске күйеулер араласқан. Осылайша азаматтардың арасында жұдырықтасу басталып кеткен. Төбелес соңы пышақ, шанышқы мен пневматикалық қару қолдану арқылы жанжалға ұласқан. Ал облыстық ішкі істер департаменті төбелеске тәртіп сақшыларының қатысы бар деген ақпаратты жоққа шығарып отыр. Бүгінде кінәлілерді жазаға тарту жүргізілуде. Бұзақылық факті бойынша 24 жастағы қала тұрғыны қамауға алынып, уақытша ұстау изоляторына тоғытылған. Күдіктінің айыбы дәлелденсе, оған 3 жылдан 7 жылға дейінгі еркіндігінен шектеу немесе бас бостығынан айыру жазасы тағайындалуы мүмкін. Аймағымызда сауда орындары, басқа да мекемелер халыққа қызмет көрсетуде заң ережелерін сақтамайды. Шетелден келетін көптеген тауарлар талапқа сай емес. Техникалық реттеу және метеорология департаменті соңғы 10 айдың ішінде 69 рет бақылау жұмыстарын жүргізіп, 32 мекеменің тиісті талаптарды орындамағанын анықтаған. Бұл мәселелер облыстық коммуникациялық орталықта өткен брифингте мәлім болды. Елімізде шыққан құрылыс материалдары мен Ресейден әкелген косметикалық, химиялық тұрмыстық заттар қаптамасында көрсетілген өлшеммен сәйкес келмейді. 700-ден астам мекеменің заттары мен сапасыз бұйымдары саудаға шығарылған. Облыстық прокуратура заң бұзған 9 мекемені жауапқа тартты. Тауарды заңсыз қолданған мекемелерге жалпы 9 миллион көлемінде айыппұл салынды.
Жоспарсыз тексеріс тұрғындар мен тұтынушылардың арыз шағымдарына қарай атқарылады. Егер тауардың сапасыздығын анықтасаңыздар, Анжерская көшесі 38, 22-ші бөлмеге келіп, арыздарыңызды беріңіздер. Сала мамандардың айтуынша, 796 тауар түріне сапасыз болғандықтан және кейбір тауарлардың салмағы қаптамасындағы анықтамаға сәйкес келмегендіктен тыйым салынды. Сондай-ақ мемлекеттік рәміздерді қараусыз қалдырған мемлекеттік органдарға әкімшілік хаттама толтырылды. Оған қоса 17 медициналық орталықтың диагностикалық жұмыстары мен бақылау шараларын орындамағаны анықталған. Олар енді медицина саласын біз тексерген, олар анықталып отыр. Өйткені өте көп болғанын құралдар болғаннан кейін олар үлгермей жатыр жаңағы ежелгі тексерістен өткізуге. Сондай мәселелер жаңағы біздің жұмысымызды анықтап жатады. Олардың бәрі мына әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес 419-шы бабының 1-ші тармағының 4-ші тармақшасына сәйкес олар жауапқа тартылады. Сонымен қатар зергерлік бұйымдарды саудалағанда халықты алдау көп кездеседі. Зергерлер олардың салмағын немесе құрамын дұрыс көрсетпейді. Бүгінде шетелден келетін тауарларға анықтамасын қазақ тілінде жазу міндеттелмеген. Сондай-ақ мерзімі өтіп кеткен тауарлар да сауда орындарында жиі сатылады. Ол үшін арнайы органдар жұмыс атқарады дейді сала мамандары. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыстық Нұр Отан партиясының филиалдары арасында ең үздік бастауыш партиясы анықталды. Аталмыш іс-шараға орай Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен салтанатты түрде марапаттау рәсімі өткізілді. Ең үздік бастауыш партиялар республикалық деңгейде Астана қаласында өтетін байқауға қатыспақ. Облыстық сайысқа барлығы 180 үміткер бастауыш партия қатысып, оның ішінде 35-і екінші кезеңге өтті. Іріктеу кезеңінде комиссия мүшелері партиялардың таныстыруын бағалады. Байқаудың бірінші санатында бірінші орын иеленген бастауыш партия Капласт Қалбек би аудандық филиалы, екінші санатты Шет аудандық Ақсу Айылы партиясы иеленді. Ал үшінші санатты үздік партия болып Ютария Жезқазған қаласынан келіп қатысты. Кто занимает первые места, значит, міне биылғы жылы екінші рет өтіп отыр бұл сайыс. Сайыстың екінші кезеңіне 35 үміткер іріктеліп алынды, және де ең үздік үш бастауыш партия белгілі болды. Яғни олар облысымызды республикалық деңгейде танытады. Еске сала кетсек, былтырғы жылы үздік болып танылған номер 1-2-3 Жезқазған байқау партиясы республикалық сайыста екінші орынды иеленген болатын. Ал ағымдағы жылы республикалық деңгейге шығатын жергілікті партиялардан үлкен үміт жүктелген. Үздік үміткерлердің бірі Ақсу Айылы бастауыш партиясы жалпы өз ауданының жағдайын жасауға бағытталған ұйым. Бұл партия 2003 жылдан бері жұмыс жасауда. Бастауыш партия ұйымы 2003 жылы құрылған. Мен өзім басқарғалы бір жыл болды. Бастауыш партия ұйымының төрағасы болғалы бір жыл болды. Біздің бастауыш партия ұйымында көп жобалар жүзеге асырылып жатыр. 9 партиялық жобаның барлығы жүзеге асыруда. Салтанатты кештің соңына қарай үздік бастауыш партиялар марапатталып, алғыс хаттар мен сыйлықтар табысталды. Бұл сайыстың өткізіліп жатқаны 2 жыл болса да, атқарылып жатқан жұмыстар өз нәтижесін көрсетуде дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ аталмыш шара алдағы уақытта жалғасын табады. Аяшан Ералықызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда қылмыстық атқару жүйесінің аймақтық пробация жөніндегі конференциясы болып өтті. Іс-шара аясында Еуроодақтың сала мамандары жергілікті тәртіп сақшыларына Еуропадағы заң үлгісін түсіндірді. Бүгінде парламентте пробациялық заң қаралып жатыр. Конференцияның қорытындысы парламент мәжілісіне жіберіледі. Қылмыстық құқық қорғау жүйесі Англия, Нидерландта 200 жылдан бері өзгермеген. Шетелдік мамандардың пікірінше, Еуропада, Қазақстанда адам қауіпсіздігін ойлайды. Еуропалық пробациялық заңда айыпкер қоғамға аса қауіп төнгізбесе, оған тиісті деңгейде еркіндік береді. Қоғамнан оқшауланбайды. Сол елдің толық құқығы бар азамат ретінде саналады. Қазақстан Еуропаның бар заңын көшіріп алмай, қажетті осындай тиімді тұстарын пайдалануға болады дейді еуропалық мамандар. Еуропада қылмыскер ұсталғанда сотқа дейінгі және түрмеден кейінгі жағдайына пробация офицері қарайды. Пробация офицері сот отырысына да қатысып, айыпкердің құжатын дайындап, барлық қажеттілігіне де жауап береді. Қылмыскердің қоғаммен араласуына ықпал жасайды. Пробация жөніндегі конференцияға орталық аймақтағы қылмыстық атқару жүйесінің өкілдері қатысты. Атап айтқанда тәрбиесінің мамандары мен бөлім басшылары 200-дей офицер болды. Ағымдағы жылы осындай конференция басқа өңірлерде де ұйымдастырылған. 4-ші рет Қарағандыда жалғасуда. Шара аясында шетелдік пробация өкілдері өздерінің тәжірибесімен бөлісіп, жергілікті тәртіп сақшыларының сұрақтарына жауап берді. Түрлі ұсыныстар да талқыланды.
Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің қылмыстық атқару жүйесі мен жаңа Еуроодақтың өзара бірлесіп өткізіп жатқан жоба бойынша пробация қызметін ары қарай дамытуға арналған жоба. Бұл жобада жобаның қорытындысы бойынша, семинардың қорытындысы бойынша жаңағы заң қабылданады пробация туралы. Бүгінде еліміздің парламент мәжілісінде пробация жөнінде заң қаралып жатыр. Конференцияда қарастырылған мәселелердің қорытындысы шығарылған соң қабылданған шешімі парламент мәжілісіне жіберіледі. Ол заңды депутаттар бекіткен соң президент қол қоюы тиіс. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызда әдеттегідей спорт жаңалығымен тәмамдайық. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы қонақта өткізген кезекті ойынында есе жіберді. Пенза қаласында жергілікті дизель командасы жерлестеріміздің жеңістер сериясын тоқтатты. Кездесу қорытындысы 2-1. Кездесудің алғашқы 6 минуты бойы Сарыарқа клубы шайбаға иелік етті. Дизель командасы айтарлықтай қарсы шабуылға шыға қоймады. Ойынның бірінші бөлігінде қарағандылықтарда айқын басымдылық болғанымен есеп ашылмады. Командалар үзіліске 0-0 есебімен тарқасты. Ойынның екінші бөлігінде командалардың қарқыны тең түсті. Дегенмен 8-ші минутта жерлестеріміз қорғаныс алаңына енген Александр Мохшанцевке соққы жасауға мүмкіндік беріп қойды. Осылайша ойын екінші кезеңі 1-0 есебімен дизель ойыншыларының пайдасына шешілді. Үшінші кезеңде дизель командасының ойыны бәсеңдей бастады. Қарағандылықтар мұны ұтымды пайдаланды. Бірдей құрамада көңіл толтырарлық ойын көрсетті. Сарыарқа командасының шабуылшысы Олег Ламако қақпаның қиыр бұрышынан дәл көздеп соққы жасайды. Шайба дизель қақпашының арқасына тиіп, таблодағы есепті өзгертуге әкеледі. Ойынның 55-ші минутында Дмитрий Марченковтың пасын сәтті пайдаланған Илья Ямкин қарағандылық Денис Перетягиннің қақпасына шайбаны дәл бағыттады. Есеп 2-1-ге жетті. Осы есеп ойын соңына дейін сақталды. Айта кетейік, Сарыарқа клубы осыған дейінгі 6 ойынды жеңіліссіз өткізген. На самом деле тяжело что-то комментировать. Шын мәнінде ойын туралы пікір білдіру қиын. Команда бастапқы 10 минут қана ойнап, қалған уақытта алаңда бос жүрді. Қарсыласқа ойын иелігін беріп қойды. Алға ұмтылып, көп қауіп төндіру деген тренерлік нұсқауды орындамады. Қателіктерді іздеп дұрыстаймыз. Ойын соңында болған баспасөз конференциясында журналистерді Сарыарқа не үшін жеңіліс тапқаны қызықтырды. Алайда қарағандылықтардың жаттықтырушысы жеңілістің мәнін түсіндіре алмады. Команданың жеңіске деген ынтасы мен құштарлығы болмады деп айта алмаймын. Сарыарқа командасының кезекті қарсыласы Кристал клубы. Ойын 5-ші қараша күні Саратов қаласында өтеді. Апта соңына келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.